Өткен жылы бюджет қаражаты есебінен Екібастұз қаласында 252 пәтерлі көп қабатты үш үй қолданысқа берілген. Оның бір бөлігі мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспана алуға кезекте тұрғандарға бөлінген. Айта кетуіміз керек, бүгінгі таңда 4800-ден астам адам мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспана алуға кезекте тұр. 6-шы үйдің пәтерлері кезекте тұрған азаматтарға үлестірілді. 7-ші үйдің 40 пәтері кезекте тұрған азаматтарға берілді. Қалған 32 пәтер және де 8-ші үйдің 108 пәтері олардың қаржыландырылуы кредиттік жүйемен жүргізілгендіктен қазіргі күнде отбасы банкпен келісімшарттар жүргізіліп жатыр. Солар нақты шешімге келгеннен кейін жобамен мамыр айына қарай шешім тапқандан кейін үлестіріліп таратылатын болады. Жалпы қаламызда көп қабатты 7 үйдің жобалық сметалық құжаттары дайын, соның ішінде 4-і биыл салынуы тиіс. Осы 7-5 қабатты үйлерге бюджеттік өтінімдер республикалық бюджеттің қаралуына бюджеттік өтінімдер жіберілді. Әзірге нақтыландырылуы, яғни бізге белгісіз. Соған қарамастан, яғни 2-ші шағын ауданда Пшымбаев көшесінің бойымен 3-5 қабатты тұрғын үйдің құрылысы жоспарлануда. Және де 31-ші шағын ауданда 1-5 қабатты тұрғын үй, 9-ші шағын ауданда 2-5 қабатты тұрғын үй, 8-ші шағын ауданда 1-5 қабатты тұрғын үй құрылысы жоспарлануда. Осы аталған үйлерге барлығына мемлекеттік сатып алу рәсімдері өткізілді. Мердігерлік ұйымдар анықталды, яғни дайындық жұмыстары басталып кетті. Тек қана қаржыландыру егер нақтыланса, жұмыстар биыл жалғастырылады. Қазіргі уақытта қаржы бөлінбесе де Пшембаев көшесінің бойында көп қабатты үш үйдің құрылысы алаңында жұмыс қызу жүруде. Мердігер Гидропром жауапкершілігі шектеулі серіктестігі әзірге өз қаражаты есебінен жұмысты жүргізуде. Сонымен бірге қаламызда жекеменшік компанияларда көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысы қарқынын арттырған. Әуезов көшесі 55, Ломоносов көшесі 27 мекенжайларында сәйкесінше 60 және 20 пәтерлі көп қабатты үйлердің құрылысы аяқталуға жақын. Ал енді Әуезов көшесі 101 мекенжайында екі компания көп қабатты үйлердің құрылысын бастап кетті. Қаламызда тек қана бюджеттік емес, жеке құрылысы да қарқынды даму үстінде. Қазір бізде екі баспанамызда Әуезов 55-те 6 қабатты, 5 қабатты жеке қаражаттың есебінен көп қабатты тұрғын үй салынды. Және Ломоносов көшесі 27-те 5 қабатты тұрғын үй құрылысы аяқталды. Сонымен қатар биыл 2024 жылы 2 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталды. Оның бірі жаңағы ТО Кристалл Девелопмент ұйымының тапсырысымен ЖК Дәстүр атты тұрғын үй құрылысы басталды. Яғни онда 176 пәтер. Және соның қасында ЖК Хаят, яғни ТО Гидропром тапсырыс беруші ұйымның жеке қаражаттары есебінен 2 көп қабатты үйлер салынуда. Ерсайын Аушакимовтың айтуынша, жекеменшік компаниялар екінші деңгейлі банктермен де тығыз жұмыс істеуде, яғни ондағы пәтерлерді ипотекалық бағдарламалармен алуға болады.